Армысыздар, басты ақпарат арнау жұмысын жалғастырады. Студияда Марал Байғара. Бүгін мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев Өзбекстан Республикасының президенті Шавкат Мирзиёевпен телефон арқылы сөйлесті. Елбасы әріптесін туған күнімен құттықтап, зор денсаулық, бақ береке және жаңа табыстар тіледі. Сондай-ақ бауырлас елдердің басшылары Қазақстан мен Өзбекстан арасындағы екіжақты ынтымақтастықтың қарқынды дамып келе жатқанын және Орталық Азиядағы кооперациялық байланыстардың арта түскенін атап өтті. Маңғыстауда тағы бір жел электр станциясы салынады. Жоба құны 60 миллион долларға бағаланған. Бұл қаражатты бөлетін инвесторларды табылып отыр. Өңір басшылығы қаржыгерлердің бастамасын құптап, аймақтан арнайы жер телімін бөліп те қойды. Құрылыс жұмыстары алдағы тамыз айында басталады. Қазақстанда жел электростанциясын салу Сергей Парцикянның бағзы арманы. Ол сапалы қондырғыларды әзірлейтін шетелдік компания өкілімен кездескен соң, қуат таратқыш станцияны Маңғыстау облысында тұрғызған дұрыс деген тоқтамға келді. Өйткені өңірде жел ұйтқып дамылсыз соғып тұрады. Оның үстіне аймақта осы тектес жобалар бірен-саран. Генераторларды құрастыратын инженерлерді Қытайдан шақырттық. Олардың осы салада тәжірибесі көп. Ал станса құрылысына тек жергілікті жұмысшыларды ғана жұмылдырамыз. Бұл жобаға мемлекеттік бюджеттен қаржы бөлінбейді. Барлығы инвесторлардың қолдауымен жүзеге асады. Жел электростанциясы Түпқараған ауданында тұрғызылады. Қуаты 42 мегаватт болатын станса құрылысына 60 миллион доллар жұмсалмақ. Қазірдің өзінде аймақ басшылығы қаржыгермен келісімге отырып 375 гектар жер телімін бөлген. Бос жатқан алқапқа 17 жел генераторы орнатылмақ. Ал станцияға қажетті жабдықтардың барлығы Қытайдан жеткізіледі. Біз жер электр станциясына қажетті қондырғылар әзірлеумен айналысамыз. Ресей мемлекетінен жиі тапсырыс қабылдаймыз. Ал Қазақстанға алғаш рет тың жабдықтарды жөнелтіп келе отырмыз. Жел электр станциясын салу бірінші кезекте экологияны жақсартуға бағытталған жоба. Өйткені ол қоршаған ортаны ластамайды. Есесіне жұрт қауіпсіз қуат көздерін тұтынатын болады. Жаңа станса құрылысы тамыз айында басталады. Оны салуға 70 адам жұмылдырылмақ. Құрылысты 2019 жылдың жазында бітіру жоспарланып отыр. Қолданысқа берілген кезде Маңғыстау облысын толықтай жарықпен қамтитын болады. Дастан Сейілханұлы, Саламат Бекбаев, Сержан Жұмабаев, Хабар 24, Алматы. Алматыда қаржы нарығын цифрландыру мен микроқаржы саласына ақпараттық технология енгізу мәселелері талқыланды. Мамандардың пікірінше, төлем жүйелерін толық цифрландырудың артықшылығы көп. Әсіресе тұтынушылық несие беру онлайн, яғни ғаламтор арқылы жасалса, қағазбастылық толық жойылып, уақыт үнемделеді. Қазір еліміздегі бірқатар компаниялар несиелеудің осы жүйесін қолданып, өз жобаларын ұсынып отыр. Оған тек электронды қолтаңба жеткілікті. Сондай-ақ, мемлекеттік қызмет көрсету саласында да электронды қолтаңба арқылы құжаттарды рәсімдеп бекіту жаңа жобалар жасалмақ. Компанияларымыз, адамдарымыз өте көп документтер тасып жатыр. Біз сонда сервисті беріп жатырмыз. Қазір компаниямыз, адамдарымыз документтер ЦПМ арқылы қолтанбаны қояды. Басқа жерден тоже компания немесе адамдар ЦПМ документтер қол қойып бол сонымен. Тез, оңай. Өнімді пробкасыз. Қазақстанда ұлттық ядролық орталығының ғалымдары атом көлінің демалушыларға қауіпті екенін айтып дабыл қағып отыр. Су қоймасы бұрынғы Семей полигонының аумағында орналасқан. Бұл термоядролық жарылыстың нәтижесінде пайда болған радиациялық қауіпті нысан. Осыған қарамастан көл жағасына балалармен келіп демалатындар көп. Мамандардың айтуынша, су қоймасында уақыт өткізу өте қауіпті. Өйткені демалыс барысында адам ағзасына топырақ құрамындағы радионуклеидтер еніп, зиянды сәуле зиян келтіруі мүмкін. Соңғы сапар барысында біз демалушыларға атом көлде уақыт өткізудің қаншалықты қауіпті екендігін түсіндірдік. Өкінішке орай адамдар түсінбейді, немесе бұл жағдайға аса мән бере қоймайды. Көлде радиациялық фонның көрсеткіші жоғары. Дегенмен бұл негізгі қауіп емес. Негізгі қауіп бұл радионуклеидтердің ауа арқылы ағзаға енуі, немесе байқаусызда радионуклеид бөлшектері бар топырақты сумен жұтуы болып табылады.
Соңғы аптада Батыс Қазақстан облысында 4 адам суға кетті. Ақжайық ауданы Бударин ауылында тұратын 59 жастағы ер адамның денесін өзеннен жергілікті тұрғындар алып шыққан. Тағы бір ер адам Жайық өзеніне батып кеткен. Алтайда екі бозбала шаған өзенін кесіп өтпек болғанымен біреуінің арғы бетке жүзіп шығуына дәрмені жетпеген. Оның денесін құтқарушылар бірнеше күннен кейін тауып алды. Соңғы уақытта мұндай төтенше оқиғалар жиілеп барады. Мамандардың мәлімдеуінше қайғылы статистиканың көбеюіне адамдардың рұқсат етілмеген жерге шомылуы, мас күйінде суға түсуі және балалардың қараусыз жүруі себеп. Су қоймаларына шомылуға тыйым салатын 500-де белгі қойылғанымен көпшілік қауіпті ескере бермейді. 2018 жылдың осы уақытына дейін облыс аумағында барлығы 30 суға кету фактісі тіркелді. Екеуі төтенше жағдайлар ретінде тіркелді. Қалған 28 факті бойынша сот медициналық сараптама тағайындалған. Алматыда көлік қағып жансақтау бөлімінде 10 күннен аса ес-түссіз жатқан 5 жасар бала нейрохирургия бөліміне ауыстырылды. Қазір бүлдіршінің жағдайы ауыр болғанымен бірқалыпты деп бағаланып отыр. Дәрігерлердің айтуынша, науқастың жағдайы жақсарса, бірнеше аптадан кейін үйіне шығарылуы мүмкін. Сондай-ақ науқастың бас сүйектерін қалпына келтіру үшін кейін тағы да операция жасалуы мүмкін. Бала анасын таниды, анасымен сөйлеседі, жай сөйлеседі, бірақ сөйлеседі анасымен. Дәрі-дәрмектерін емін алып жатыр, қабылдап жатыр. Шамамен жаңағы 2-3 апта деп ойлап отырмыз, одан кейін жаңағы реабилитация уақытын енді көреміз. Автокөлік пен оның бөлшегін ұрлау тыйылмай тұр. Бұл қазір қоғамды алаңдатқан мәселеге айналды. Дәйекпен келтірейік. Жыл басынан бері көлік ұрлығы бойынша елімізде 360 қылмыс тіркелген. Бұл көрсеткіш былтырғы сәйкес кезеңмен салыстырғанда 3,2%-ға артқан. Арам жолмен ақша табуға құныққандарды қалайша тезге салып, жүгендеуге болады. Тақырыпты Қорған Төреқожа тарқатсын. Видимо, ножик что-то есть такое, он отковыривает, снимает вот этот кожух, получается, пластиковый. Здесь находятся 3 болта таких. Шурупа, он их откручивает. Все, зеркало снимается. Бұл Сапар Шәмшиев есімді азамат. Көлігінің айнасын тақауда ғана әлдекім қолды қылған. Бірақ баукеспе ешқандай жазаға тартылмай, жауапкершіліктен жалтарып кетті. Көлігімнің бөлшегін ұрлаған соң, ертесінде маған тергеуші хабарласып, күдіктімен екеу ара татуласуды сұрады. Мен жоқ дедім. Қылмыс жасаса, жазаға тартылуы керек қой. Бірақ ешқандай шара қолданылмады. Кейін оның бұрында сотталғанын естідім. Қылмыстың ұсақ ірісі болмайды. Біреудің ақысын жеп, я жәбірлегендер заң алдында жауапқа тартылуы тиіс. Бірақ бізде бұл тұс әлі ақсап тұр, дейді сарапшы. Даже если человек совершил мелкое правонарушение, жаза әркез болу керек. Ұсақ қылмыс деп қарамау қажет. Тиісті жауапкершілікке тартылғаны дұрыс. Ал заң алдында жауап бермейтінін сезінген адам еш нәрседен тайсалмайды. Автокөліктің бөлшегін ұрлау соңғы кезде белең алды. Мәселен, бұрындары ұрылар арам пиғылын түнгі уақытта жүзеге асырса, қазір тапа-тал түсте тонап жүре береді. Мәселен, ертеректе дөңгелектер қолды болса, қазір фар, айналар жоғалатын болған. Оның құны да көліктің маркасына байланысты түрліше болып келеді. Айталық, мұна темір тұлпардың айнасы шамамен 150-200 мың деп бағаланады. Тек бөлшек емес, көліктің өзінде ұрлау дерегі азаймай тұр. Автомобильдің запчастарды ұрлап жүрген, адамдарды крышевать етіп жүрген деп, біз оны оқып шыққанбыз. Сөз жоқ, қазір тексеруді жүргізіп жатырмыз. Ондай факты дәлелдесек, мен сізге мына жерде міндетті түрде айтып отырмын. Ондай қызметкерлер анықталса, олар жауапқа тартылады. Биыл айнасынан айырылған Сапардың былтыр темір тұлпарын бәзбіреулер ұрлап кеткен. Бәзбіреу деп айтқанымыз бекер емес. Арада бір жыл өтсе де баукеспелер әлі күнге дейін ұсталған жоқ. Қаланың әрі бұрышында бейне бақылау камералары тұр. Ұрланған көліктің қайда кеткендігін анықтау қалайша мүмкін емес. Тергеушілерге барсаң, істі бір-біріне сілтейді. Көптеген сұрақтарыма жауап ала алмадым. Бұл жерде бір шикілік бар. Қаперіңізде болсын, тәртіп сақшылары қылмыс үстіндегі ұрыға жақындамауға кеңес береді. Себебі ол жаралы қасқырдай өте қауіпті. Қайта уақыт жоғалтпай полицияға хабарласу керек. Ал айна ұрлығынан сақтанудың бірден бір жолы айнаға көліктің нөмірін өшпес етіп жазып қойыңыз. Қорған Төреқожа, Әділғазы Төлеміс, Хабар 24, Астана.
Алматыда автобустардың соқтығысуы салдарынан зардап шеккен жолаушыларға 10 миллион теңге көлемінде өтемақы төленеді. Бұл туралы бүгін Евразия сақтандыру компаниясы хабарлады. Тасымалдаушы компанияның жолаушылар алдындағы азаматтық құқықтық жауапкершілігін міндетті сақтандыру заңына сәйкес, қоғамдық көлік апаты кезінде дене жарақатын алған жолаушыларға 200 айлық есептік көрсеткіш немесе әр адамға 481 мың теңгеге дейін өтемақы төленуі тиіс. Ол үшін зардап шеккен азаматтар аталған сақтандыру компаниясының бөлімшесіне келіп өтініш жазуы керек. Сондай-ақ жеке басының куәлігі стационарда немесе амбулаториялық ем қабылдағаны жайлы анықтама және дәрі-дәрмекке кеткен шығын есебі сияқты құжаттарда болуға жеттейді. Евразия сақтандыру компаниясының атқарушы директоры Шакир Иминов. Естеріңізге сала кетейік, 22 шілдеде Достық даңғылы мен Құрманғазы көшелерінің қиылысында екі автобус соқтығысып 21 адам зардап шеккен болатын. 5 адам ауруханаға жеткізілген. Ал Петропавл қаласында базар өртеніп, шығынға батқан іскер азаматтар өтемақысыз қаламыз ба деп қорқады. Сауда орнының басшылығы сөрелерді жалға алған кәсіпкерлермен келісім шарты өзіп жатыр. Бүгін тілсіз жаудан зиян шеккен 30 шақты адам қалалық әкімдікке барып көмек сұрады. Олардың жан-айқайын аймақтағы тілшіміз Айдарбек Айтмұхамбетұлы тыңдап қалды. Барлығы мынау компьютерлер бәрі күйді. Рашид Темірханов шашетектен шығынға батты. Кәсіпкердің кеңсесі күйіп кеткен. Өрт 2 миллион теңгенің мүлкін жалмады. Оның айтуынша, күзетшілер дабылға мән бермеген. Біліп тұрып, білмеймін кісілерімді, күзетті кісілер жүр ғой. Көріп тұр, что анжақта сигнализация. Нет, 10 минут тайғайлап тұрған, ешкім келіп қарамаған. Сол жерге барып қараса, қай жер, немене деп приборға. Көреді ғой, қай жерде жұмыс работы. Өрт базардың екінші қабатынан шыққан, сондықтан да осындағы сауда нүктелері түгелдей жанып кеткен. Дегенмен кәсіпкерлер әлі де келіп, өздерінің сау деген тауарларын алып кетіп жатыр. Ал түгі қалмай жанып кеткен кәсіпкерлер қалалық әкімдікке келіп, шығындарын өтеп беруді талап етті. Олардың айтуынша, базар басшылығы келісім шартты барлығымен бұзғалы жатыр. Қазір растарға тезкесін біз қайда барамыз? Еш қайда бара алмаймыз. Ешкім ештеңе бермейді. Олар өздерінің нелерінен шығып кетеді. Сосын келісім шартты бұзып жатыр. Бірінші этажды уже бұзып болды. Енді бізге де қол қойып бұзындар. Базар солтүстік әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясының қарамағында. Олар сараптама қорытынсын күтіп отыр. Өйткені өрттің себебі белгісіз. Данный момент мы не знаем, как долго пройдут. Қазір біз сараптама қорытындысы қашан шығатынын нақты білмейміз. Жөндеу жұмыстары да белгісіз. Сондықтан саудагерлермен келісім шарты тоқтатып жатырмыз. Сараптама 1-2 айда белгілі болады. Кінәлі де сол кезде анықталады. Әзірге әкімдік қызметкерлері кәсіпкерлерге төмен пайызбен несие алып, сауда ашуға кеңес береді. Айдарбек Айтмұхамбетұлы, Төлеген Иманов, Дмитрий Рура, Петропавл, Хабар 24. Ал Грекияда орман өртінен қаза тапқандарға байланысты 3 күндік аза тұту жарияланды. Рейтер агенттігінің дерегі бойынша қарағайлы ормандарды шарпыған қызыл жалын салдарынан мерт болғандар саны 70-тен асқан. Олардың қатарында балалар бар. Бұған дейін 50 шақты адамның ажал құшқаны хабарланған болатын. Тағы 100-ден астамы түрлі деңгейде жарақат алды. Дәрігерлердің айтуынша, олардың көбінің халі нашар. От шаһардан 50 шақырымдай жердегі таулы ауданда тұтанған. Айта кетейік, тілсіз жаумен күресуге 600-ден аса өрт сөндіруші, 5 тікұшақ және 300 техника жұмылдырылған. Бірақ мамандар қатты жел оны сөндіруге кедергі келтіріп отырғанын айтады. Жалын салдарынан қала қалың түтіннің астында қалды. Жергілікті билік Афинаның солтүстік шығысы мен батыс бөлігінде төтенше жағдай жариялады. Қытай билігі құтырмаға қарсы вакцина өндірісіндегі жанжалға қатысты тергеуді бастады. Себебі елдегі ірі фармацевтикалық компанияның жұмысында шикілік байқалған. Бірақ өнім сөрелерден алынып, өндіріс орны жұмысты тоқтатты. Соңғы мәлімет бойынша осы іске қатысты 15 адамды қамауға алған. Әзірге жалған вакцинадан зардап шеккендердің нақты саны жарияланған жоқ. Қытай Халық Республикасының төрағасы Си Цзиньпин мен мемлекеттік кеңес премьер-министрі Ли Кетян тиісті органдарға істің мән-жайын анықтап, тергеу жүргізуді тапсырды. Айта кетейік, бұл компания өндіріс туралы жалған мәлімет жариялап, ереже бұзып келген. Бұл жанжал туралы естігенде жағамды ұстадым. Ұлыма барлық вакцинаны жергілікті ауруханаларда ектірген едік. Егер де біз жалған екпені жасатқан болсақ, балаларымыздың жағдайы қалай болмақ? Адамдарға жасалып отырған қастандық деп білем. Билік бұл мәселені дұрыстап қолға алуы тиіс. Жақын арада түйткілдің шешімі табылады деп сенемін.
Қазақстанның кең байтақ даласындағы бірегей мекендерге жаңа бағыт-бағдар белгілейтін экспедиция жалғасып жатыр. Осыдан 6 күн бұрын елордадан жолға шыққан кәсіби мамандар тобы Алматы облысының тұмса табиғатына куә болып, Тянь-Шань тауының бөктерімен жүріп келеді. Экспедиция мүшелерінің табаны деген қасиетті мекендер жайлы тілшіміз Рауан Мыңбаев әңгімелейді. Шілденің 18 күні жолға шыққан экспедиция мүшелерінің алғашқы бағыты Тянь-Шань маржандары деп аталады. 6 күннен бері құрамында кәсіби саяхатшы, журналист, фотограф, бейне оператор тіпті шетелдік тревел блогер бар топ таутасты кезіп, Қазақстанның тұмса табиғатын көзбен көріп, жасыл желекті жазиралы аймақты аралап жүр. Экспедиция Алматы облысының Баянгүл шатқалында, Шалкөде жайлауы мен дардамды саяхатшылық базасында болды. Экспедиция құрамына түрлі сала өкілдерін топтастырған Қазақ туризм ұлттық компаниясы. Мақсат арнай мамандардың көмегімен еліміздің 20 табиғи нысанына жаңа бағыт-бағдары белгілеу. Сол арқылы инфрақұрылым жүйелерін жетілдіруді қолға алу. Айта кетейік, Астананың 20 жылдығына арналған экспедиция қазір Шонжы елді мекеніне жеткен. Алдағы 5 күнде олар Тянь-Шань бөктерімен шамамен 450 шақырым жол жүрмек. Айта кетейік, туристік жобаның нәтижесі телекөрермендерге алдағы күз айларында Қазақ ТВ арнасынан көрсетіледі. По результатам экспедиции. Экспедиция қорытындысы бойынша Cross the Kazakhland атты жаңа жобамызды көрермен назарына ұсынамыз. Оның аясында әрқайсысы 25 минуттық 32 хабар эфирге шығады. Экспедиция мүшелерінің жүріп өткен жолдары Қазақстанның көрікті орындары жайлы жоба 4 тілде жасалады. Экспедицияның басталғанына азғана уақыт болса да, оның мүшелері ұлы дала табиғатына тамсанып үлгергенін айтады. Бірақ бұл тек бастамасы ғана. Себебі кәсіби мамандар Тянь-Шань маржандарынан кейін қалған туристік 5 бағыт бойынша Жоңғар Алатауы, Алтай өлкесі, Сарыарқа төсін аралап, жаңа Жібек жолы бойымен және Арал мен Каспий теңіздерінің аралығын жүріп өтпек. Рауан Мыңбаев, хабар 24. Былтыр Қазавия құтқару компаниясының мамандары көкке 740 рет көтеріліп, 500-ге жуық науқасты тасымалдады. Ал биылдыққа 240 мәрте көмекке шыққан. Бұл туралы бүгін Қазавия құтқару компаниясының бас директоры Андрей Касалапов хабарлады. Оның айтуынша, құтқарушылар 1280 сағатын аспанда өткізген. Авиация мамандары көбіне тасқын жүрген өңірлер мен тау баурайларына ұшады. Сондай-ақ зілзалаға ұшыраған балықшыларды құтқарып, дала орман өрттерін сөндіруге жәрдемдеседі. Қазір компания паркінде 27 тікұшақ бар. Олар Астана, Алматы, Атырау, Ақтау, Ақтөбе, Қызылорда, Шымкент және тағы бір қатар қалаларда төтенше жағдайға сақадай сай әзір отырады. Наши вертолеты оснащены самым современным. Біздің тікұшақтар барлық қажетті медициналық техникамен жабдықталған. 2017 жылы 427 адам өмірін құтқардық. Әрине, мамандардың құрамын үнемі жаңартуға тура келеді. Бізге жұмысқа орналасқан мамандарды қайта оқытуға дайынбыз. Алайда қазір техника жетіспей жатыр. Паркте ұшақ жоқ. Олардың бәрі ескірген. Тек қана тікұшақтарды ғана қолданамыз. Бүгін Айбын 2018 республикалық әскери патриоттық жиынның ресми нәтижелері жарияланды. Өткен аптада Қарағанды облысының Спасск оқу-жаттығу орталығында ұйымдастырылған дәстүрлі байқауға қатысқан 32 команданың тек 9-ы жүлделі орындардан көрінді. Өңірлерден келген әскери клубтар арасында павлодарлық Қайсар командасы бас жүлде еншіледі. Ал Айбын Асқақ жас сарбаз жүлдесі қызылордалық Бекзатхан Қалмырзаевқа табыс етілді. Екінші орыннан оралдық Жігер құрамасы көрінсе, үздік үштікті астаналық жас бүркіттер түйіндеді. Ал жас ұландықтар арасында бірінші орынды Алматы қаласының өрендері иеленсе, екінші, үшінші орындар сәйкесінше семейлік және шымкенттік жас сарбаздарға бұйырды. Қазақстан Республикасының қарулы күштері мен басқа да әскери құрамаларының клубтар арасында шығыс әскери ұжымы топ жарса, екінші және үшінші сатылардан сәйкесінше жас қыран мен жас десантшы командалар көрінді. Айта кетейік, биылғы байқауға барлық облыстан 544 жас сарбаз қатысты. Қозғалыс жұмысы арқасында еліміздің әскери патриоттық клубтары саны 2828-ге дейін артты. Онда 74 мың бала қамтылды. Соңғы 2 жыл ішінде жас сарбаз қозғалыс басқа мемлекеттік органмен және қоғамдық ұйыммен бірлесіп республикалық ауқымда әртүрлі 993 шара өткізілді. Оған 110 мыңнан астам адам тартылды. Астана Арена стадионында Астана футбол клубы мен Мюнхен командаларының арасында өткен ойында жерлестеріміз жеңіске жетті. Есеп 2-1. Астаналық клубтың жартылай қорғаушысы Ласло Клайнхайслер даниялықтардың қақпасына 2-1 гол соғып,
дубль жасады. Айта кетейік, бұл УЕФА чемпиондар лигасының екінші іріктеу кезеңіндегі алғашқы матч. Астана мен Мюнхендер арасындағы келесі ойын тамыздың бірінде Хернингте өтеді. Осы додада жеңіске жеткені үшінші іріктеу раундында Загреб Динамосы мен Израильді ХПЛ-ның өзара тартыста жеңгенмен шығады. Редакциямызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Арнамыздан алыстамаңыздар.